Қыстың қытымыр аязында ақұлпаға оранған Астана жаз келісімен қызылды жасыл гүлмен көмкеріледі. Осы тұста аптап ыстыққа қарамай жерді жасыл желекке айналдыратын бағбандардың еңбегі зор. Қала күні қарсаңында олардың жұмысы тіпті қыза түседі. Мамандар биыл 8 миллионға жуық түп гүл отырғызуға ниетті. Туған жер ыстық әрі қашан, мен бүгін арнап ән салам. Жүректен ыстық жалына. Алтынгүл Садиханның бағбан болып жұмыс істегеніне 5 жыл болды. Ол ауылда аңсағанда осылайша ән шырқайды. Бір күнде жалғыз өзі 4,5 мың түп гүл отырғызып тастайды. Жұмыс уақыты кейде 12, ал кейде тіпті 13 сағатқа дейін созылады. Астананы көркейту ұнайды маған. Өзім соның ішінде жүріп осылай істеп жүргенім өзіме ұнайды. Жанында қыздар да солай. Ерінбейміз жұмыстан. Алтынгүл сынды мұнда гүл егуге мыңдаған адам машықтанған. Бәрі Астана көгалдандырудың қызметкерлері. Бір бригада шамамен 10 адамнан тұрады. Олар бір күнде 35 мыңнан астам түп гүл отырғызады. Биылғы салатын күнде гүліміз 16 гектар, 8 миллион гүл болған. Соның енді 95%-ын уже бітіріп қалдық пайызын. Жоба бойынша. Енді осы бір жетіде біз гүлдер салып бітеміз. Гүлдердің дені арнайы Германиядан алдыртылады. Оларды жылыжайларда баптап өсіреді. Қазір акционерлік қоғамның 20-ға жуық жылыжайы бар. Онда жылына 9 миллионға жуық гүл өсіріледі. Екі мерде су құямыз. Таңертең түске шейін, түстен кешке шейін, сағат неден айтады, 7-ге шейін істейміз. Өсірілген гүлдер арнайы аппарат арқылы мынандай топырағы бар кассеталарға егіледі. Техника тәулігіне 60 мыңға жуық гүл егуге қауқарлы. Жұмысшылар бұл санды бұрын 2 күнде игеретін. Енді алып аппараттың арқасында қала күніне орай бірнеше жаңа жобаны жүзеге асыруға мүмкіндік туды. Қала күні қарсаңында жол маңында қоршауларға мынадай 2300-ге жуық гүл құмырасы орналасады. Ол үшін тіпті гүлдің арнайы түрі де таңдап алынған. Ол петуния қысайына дейін шыдас береді. Ал оны суғару үшін құмыраның төменгі бөлігінде тесік орналасқан. Осы арқылы бағбандар гүлге су құяды, артынша гидрогел ұнтағын топыраққа себеді. Ол топырақтың ылғалдылығын бір жетіге дейін сақтап, гүлдің қурап я солып кетпеуіне мүмкіндік береді. Айдан Дүйсенбай, Олжас Берікбай, Қазақстан ұлттық арнасы.